Биылғы жылдың маусымынан бастап Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен азаматтық бастамаларды қолдау орталығы КЕқ мемлекеттік грант шеңберінде Серғали Түркістан қоғамдық бірлестігі Түркістан облысында тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласындағы халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру бойынша іс-шаралар өткізу грантын іске асырды. Грант қызметі тұтынушылардың құқықтарын бұзумен байланысты проблемаларды ішінара немесе толық шешумен тауарлар мен қызметтерді тұтынушылар құқықтарын қорғау саласында Түркістан облысы халқына заңгерлік көмек көрсетуге бағытталған болатын. Тұтынушылардың құқықтары көбінесе біздің облысымызда, аудандарда тауарды базарларда көбінесе сатып алады. Ол жерлерде куәландыратын құжат, яғни чек берілмейді. Содан соң есіктерінде тауар қайтарылмайды, ауыстырылмайды деп жазып қояды. Оның барлығы осы біздің тұтынушыларымыздың құқықтарын бұзу болып саналады. Себебі Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын заңына сәйкес барлық тауар, егер ол тиісті сапада болса, 14 күн ішінде қайтаруға немесе айырбастауға жатады. Ал егер тауар мүлдем сапасыз болса, оны 2 жылдың ішінде де қайтаруға болады. Яғни тұтынушыларға ол хабар айтылмайды, чек берілмейді. Сондықтан ол тұтынушылардың құқықтарын бұзу болып саналады. Серғали Түркістан қоғамдық бірлестігі 6 айда Түркістан облысында халық көп қоныстанған Сарағаш, Сайрам аудандарында 2 бөлме ашып, тұтынушыларға кеңес берді. Түркістан облысының 15 ауданында халыққа қызмет көрсету орталықтарында жергілікті тұтынушыларға бір күндік тегін кеңес берді. Жалпы жұртшылыққа берілген кеңес саны 1014-ке жетті. 2 семинар тренинг өткізіліп, оған 50-ден аса тұрғын қамтылды. Алдағы уақытта да тұтынушылардың құқығының қорғалмауы жағдайында облыс тұрғындары 8702-923-50-50 WhatsApp ұялы телефон нөміріне хабарласып, әлеуметтік желілерде ақпарат алмасуларына болады. Ескендір Ертай, Сұлтан Болатұлы, Тұран Түркістан.